Қостанай облысында осы аптада егін орағы басталады. Астықты аймақ диқандары ел арасын шашпай төкпей жинап алуға тас түйін дайын. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаммед күзгі жиын терін науқан алдында дән егіп терлеген еңбекшілермен жүздесіп қайтты. Егін жай басындағы емен жарқын кездесуде ел көкейінде жүрген өзекті мәселелер де сөз болды. Өнімділігі жоғары қуатты комбайндар бүгін ертеңдері егінді танаптарға түседі. Мақта техникалар алқаптарда маса қалдырмай жинайды. Яғни ысыраптың жолы кесілген. Қазақстанның еңбек ері Сайран Бұқанов басқаратын Қарқын агрофирмасы биыл гектарына 20 центнерден кем өнім алмаймыз деп отыр. Қазіргі уақытта біз ораққа дайынбыз. Бәрі бар, халық бар, техника даяр. Жаңармай мен айтып кеттім, бар. Берді 96 теңгеден бер литрін. Ол арзандатылған жақсы баға, ол қымбат емес. Енді біз қалай жұмыс істемейміз. Біздің міндетіміз бұл айтқанда бірінші жұмыс беру, екінші дұрыс жалақы төлеу. Әңгіме сода міне. Ауыл шаруашылығы ел экономикасының ең негізгі салаларының бірі. Жыл сайын мемлекет ауылға миллиардтаған қаржы бағыттайды. Мұхтар Құл-Мұхаммедтің іссапарының мақсаты сол қаражаттың қаншалықты тиімді жұмсалып жатқанын бақылау. Жердің есігім қалай жұмыс істеп жатыр, инвестиция сала ма, соны білу. Дала төсіндегі дидарласуда жер комиссиясы жұмысының қорытындылары да баяндалды. Елбасының тапсырмасымен құрылған жер комиссиясының негізгі қорытындыларының бірі жердің иесі болу керек. Жердің жай ғана иесі болмау керек. Ол жердің құнарлылығын арттыратын, жаңа техника сатып алатын, жерді өңдеудің жаңа технологиясын енгізетін қожайын болу керек. Оның үстіне, мысалы, біз тұрған Қарқын агрофирмасынан кейін Ресейдің Қорған облысының территориясы басталады. Сондықтан шығарған өнімді Ресей сияқты алып рынокқа шығаратын болсақ, онда біздің шаруашылық та байыды, онда жұмыс істейтін адамдардың еңбекақысы, жалақысы да өседі, және біздің ауыл шаруашылығымыз да дамитын болады. Жер реформасының басты маңызы да мақсаты да осында деп білемін. Ежелден егін егіп жер баптаған қостанайлық еңбекші қауымның да көксегені осы. Менің пікірім, міндет түрде жердің иесі болу керек деп ойлаймын. Сонда жұмыста жүреді, табыста келеді. Қарқын агрофирмасы бүгінде 36 мың гектар жерді жалға алып отыр. Соның 10 мың гектары шабындық пен жайылымға тиесілі. Қалған алқаптар әр тараптандырылып, бидайдан бөлек майлы дәнді дақылдардың үлесі артып келеді. Жаңадан салынған астық кептіргіш кешен шығынды азайтқан. Нарық талабына сай жұмыс істейтін шаруашылық әлеуметтік жауапкершілігіне де мұқият қарайды. Мектеп, балабақша, мәдениет үйіне тұрақты көмектеседі. Абаттанған ауылдың ажары қалаға бергісіз. Жерді осындай жанашыр шаруалар игеруі керек деп атап өтті Мұхтар Құл-Мұхаммед. Абылай Маудан, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет.